Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Сіздермен көріскеніме қуаныштымын. Бүгінгі біздің өтетін сабағымыздың тақырыбы функциям және оның берілу тәсілдері, түрлері, графиктері. Сабақтың мақсаты функция анықтамасын берілу тәсілдерін, түрлерін ажырата білу, функция графигін сыза білу. Сабақты өткізетін Досмұхамбетов атындағы жоғары педагогикалық колледждің математика пәнінің мұғалімі Лашын Жоғылақызы Сапахова. Функция математикадағы аса маңызды тақырыптардың бірі. Және ол заттар мен құбылыстардың өзара байланысын бейнелейді. Функцияны анықтаудың қазіргі кезде бірнеше жолдары бар. Соның бірі функцияны алғашқы ұғым депті анықтайды. Функция сөзі латынның функция сөзінен шыққан қазақша орындау атқару дегенді білдіреді. Функция термені математикаға тұңғыш рет 1694 жылы неміс математик физигі Гольфрид Вильгельм Лебниц енгізген болатын. Функция тәуелсіз айнымалының әрбір мәніне тәуелді айнымалының бір ғана мәні сәйкес келетін тәуелділікті функционалдық тәуелділік немесе функция деп атайды. Y-тен болады, X-тан F, бұл функцияның жалпы жазылу түрі. Бұндағы X тәуелсіз айнымалы аргумент деп аталады, Y тәуелді айнымалы функциясы деп аталады. Аргументтің функциясы немесе функция деп аталады. Тәуелсіз айнымалының қабылдайтын мәндері функцияның анықталу облысы деп аталады және dx әрпімен белгіленеді. Ал функцияның мәндерінің жиыны функцияның мәндерінің аймағы деп аталады, y деп белгіленеді. Бейне жазбаға назар аударсақ. Функцияның берілу тәсілдері: аналитикалық, кестелік, графиктік функцияның сөзбен сипатталуы. Біз бүгін барлығын жеке-жеке қарастырамыз. Бірінші, мына сұраққа жауап берейік. Функцияның берілуі дегеніміз не? Егер x жиыны мен f ережесі беріліп, x жиынындағы әрбір x элементіне y-тің анықталған мәнін қоюға болатын болса, онда y-тен fx функциясы x анықталу облысымен берілген деп аталады. Бірінші, функцияның аналитикалық берілу тәсілін қарастырайық. Функция формуламен беріледі. Екінші, кесте түрінде берілген функцияны қарастырайық. Үшінші, графиктік тәсілмен берілген функцияны қарастырайық. Бұл әдісте тік бұрышты координаталар жүйесі енгізіледі. Және бұл жүйеде көптеген x, y нүктелері координаталарымен бейнеленеді. Функцияның берілу тәсілдерінің ең көп кездесетіні функцияның сөзбен сипатталуы. Функцияның сөзбен берілу тәсілін біз үнемі жүзеге асырамыз. Мысалы, y функциясы 2 мен x-тің көбейтіндісіне тең. X аргументінің әрбір X нақты мәніне сәйкесінше оның 2 еселенген мәні қойылады. Функцияның анықталу облысы кіші болған кезде оны кесте түрінде көрсетуге болады. Бағанның біріне аргументтерді, екіншісіне функцияның сәйкес мәндерін жазамыз. Сондай-ақ кестені көлденең толтыруға болады. Функцияның графигі дегеніміз координаталық түзудегі абсциссасы аргумент мәніне, ал ординатасы функцияның тиісті мәніне тең болатын барлық нүктелер жиыны. Күнделікті өмірде функциялық графиктердің қолдану мысалын келтірейік. Т жаяу адамның қозғалыс уақыты, S оның жүрген жолы және V километр сағат жылдамдықпен бір қалыпты қозғалыста болсын делік. Жылдамдық тұрақты болғанда уақыттың әрбір мәніне жолдың бір ғана мәні сәйкес келеді. Және ол S-тен болады V көбейтілген T формуласымен өрнектеледі. Сондықтан S-тен болады V көбейтілген T
формуласы тура пропорционалдық. Яғни жол дегеніміз уақытқа пропорционал деп аталады, функцияны анықтап береді. Негізгі мектеп математикасында функцияның қарапайым және күрделі түрлері оқытылады. Қарапайым түрлеріне тұрақты функция Y-тен болады B түріндегі, тура пропорционалдық Y-тен болады KX түріндегі, сызықты функция Y-тен болады KX плюс B түріндегі, және де кері функциялар, кері пропорционалдық Y-тен болады X-тан K, бұндағы X тең емес 0-ге, және натурал көрсеткішті функциялар Y-тен болады X-тің N дәрежесі, N 1-ге тең болған кезде бұл жағдайда Y-тен болады X түріне келетте функциямыз графика OX, OY өсінің бисектрисісіна тең түзу болады. Ал N тең болады 2 болған кезде квадраттық функция, N тең болады 3 болған кезде кубтық функциялар болады. Сонымен қатар күрделі функциялар X тең болады T-дан X, ал Y тең болады X-тан F болатын болса, онда X-тан F тең болады Y функциясы T айнымалысына тәуелді болады. Y-тен болады T-дан X-тан Y функциясы. Не болмаса, күрделі функцияны математикада HX деп белгілеу келісілген. HX-тен болады X-тан F-тан G күрделі функциясы. Енді қарапайым функцияларға толығырақ тоқталып кететін болса. Y-тен болады V, бұндағы V кез келген сан, түріндегі формула тұрақты функция деп аталады. Тұрақты функцияның графигі ординаталар өсіндегі 0-де V нүктесі арқылы өтетін абсцисаға параллель өтетін түзу болады. Тура пропорционалдық Y-тен болады KX түрінде беріледі. Егер X және Y айнымалылары тура пропорционал болса, онда олардың арасында функциялық тәуелділік Y-тен болады KX, K тұрақты теңдеуімен өрнектеледі. К пропорционал коэффициенті. Пропорционалды коэффициент. Графика координаталар басы арқылы өтетін, абсцисса өсімен альфа бұрышын жасайтын дүзу болады. Және бұл дүзу абсцисса өсімен жасайтын бұрышы К коэффициенттің таңбасына байланысты. Егер К 0-ден артық болатын болса, яғни оң сан болатын болса, функцияның графика абсцисса өсімен сүйір бұрыш жасайды. Ал егер де K 0-ден кіші болатын болса, яғни терс болатын болса, онда функцияның графигі абсцисса өсімен доғал бұрыш жасайтын түзу болады. Сызықтық функция. Сызықтық функция Y-тен болады KX плюс V түрінде беріледі. Бұндағы K және V дегеніміз кез келген сандар. Сызықтық функцияның графигі түзу сызық. Барлық нақты сандар жиынында анықталған. Сызықтық функцияның графигі түзу сызық болғандықтан, оның екі нүктесін анықтасақ жеткілікті графигін салу үшін. Сызықтық функциялар графиктерін орналасуы. Бір координаталық жазықтықта орналасқан екі сызықтық функциялардың графиктері қиылысу үшін бұрыштық коэффициенттары K1 мен K2 бір-біріне тең болмауы керек. Бірінші суреттегідей. Ал егер K1 және K2 коэффициенттары бір-біріне тең болатын болса, онда бұл екі түзудің графиктері параллель орналасады, немесе беттесетін түзулер болады. Екінші сурет. Сонымен қатар кері функцияларда өтіледі. Y тең болады X-тан F функциясы берілген және функцияның Y мәндерінің облысына тиісті әрбір Y-ке оның X анықталу облысына тиісті әрбір бір ғана X сәйкес келетін болса, Y тең болады X-тан F функциясын X-тан F минус Y тең болады 0 түрінде қарастыруға болады. Және X тең болады Y-тан G функциясын аламыз. X тең болады Y-тан G функциясы Y-тен болады X-тан F функциясына кері функция деп аталады. Мысал келтірейік. Y-тен болады X минус 2 функциясына кері функцияны табу үшін X тәуелсіз айнымалыны Y айнымалы арқылы өрнектейміз. X-тен болады Y плюс 2. Бұдан X пен Y-тің орнын ауыстырып жазатын болсақ, Y-тен болады X бөлінген 2 функциясы шығады. Яғни Y-тен болады X қосылған 2 функциясы
функциясы. Y-тен бар x минус 2 функциясына кері функция болып табылады екен. Сол сияқты Y-тен болады, ондық логаритм x функциясына кері функция, Y-тен болады, X-тен болады, оның Y функциясы болады. Y-тен болады, X-тан E функциясымен оған кері Y-тен болады, X-тан G функциялардың графиктері. Бірінші, үшінші координаталық шеректердің бисектрисаларына қарағанда симметриялы орналасады екен. Кері функциялардың графиктерінің орналасуы. Көрсеткіштік функция мен логарифмдік функция бір-біріне өзара кері функция болып табылады. Бисектрисаға қараған кезде симметриялы орналасып тұр. Бірінші жағдайда А бірден артық болған жағдайда А негізі, екінші жағдайда А 0 мен 1-дің арасында болған жағдайда графиктер көрсетілген. Сондай-ақ жүз сызықтың кері функциясының графигінің орналасуы. Өзара кері функцияларының орналасуы. Кері пропорционалдық. Y-тен болады X-тан K функциясы кері пропорционалдық деп аталады. Бұндағы X тәуелсіз айнымалы, Y тәуелді айнымалы, және K кері пропорционалдықтың коэффициенті деп аталады. X-тен болады 0-ден өзге барлық сандар, Y-тен болады X-тан K функциясының анықталу облысына ене алады. K артық 0-ден болғанда, Y-тен болады X-тан K функциясының графигі бірінші, үшінші шүйректе орналасқан гипербола деп аталатын қисық болады. Ал K 0-ден кіші болған жағдайда Y-тен болады X-тан K функциясының графигі екінші, төртінші шүйректе орналасқан гипербола қисығы болады. K артық 0-ден болса, функцияның анықталу облысы кеммелі, ал K кем 0-ден болса, функция анықталу облысында өспелі болады. Y-тен болады X-тан K функциясындағы K тен болады 2 және K тен болады минус 2 болғандағы мәнін қарастырайық. Ол үшін кесте толтырайық. Төменде кестеге назар аударайық. Графигін салып көретін болса. Бірінші графикте K тен болады 2-ге тен болған кезде X-тан 2 функциясының графигі бірінші, үшінші шүйректе орналасқан гипербола сызығы. Екінші суретте K тен болады 2-ге тең болғандағы функцияның графигі мен K тең болады минус 2-ге тең болған кездегі функцияның графигінің орналасуы. K теріс болған жағдайда функция өспелі көріп отырғаныңыздай және екінші, төртінші шеректе орналасады екен. Квадраттық функция. Квадраттық функция Y-тен болады X-тің 2 дәрежесі түрінде дербес жағдайы. Жалпы жағдайда Y-тен болады AX квадрат плюс VX плюс түрінде берілетін функция. Бұндағы A, V, C кез келген нақты сандар, X тәуелсіз айнымалы. Анықталу облысы барлық нақты сандар жиыны, функцияның графигі параболық қисығы болады. AX квадрат плюс VX плюс тең болады 0 теңдеуін шешкендегіміздей. Функцияның теңдеудің түбірлері дискриминантқа байланысты. Бұл жағдайда да функцияның графигі осы дискриминант пен А коэффициенттің таңбасына байланысты орналасатын 6 жағдайы кездеседі. Бірінші, А коэффициент артық 0-ден және дискриминант 0-деге тең болған кезде функцияның графигі абсцисса өсін бір ғана нүктеде қиятын жоғары қараған параболы болады. Ал егер А 0-ден кем болған жағдайда және дискриминант 0-ден артық болған кезде абсцисса өсін бір ғана нүктеде қиятын төмен қараған параболы болады. Үшінші жағдайында дискриминант 0-ден артық болған кезде және дискриминант А артық 0-ден А кіші 0-ден болған кезде дискриминант 0-ден артық болған адан 0-ден артық болғандықтан X өсін 2 нүктеде қияды. Егер А кіші 0-ден болатын болса, функцияның графигі төмен қараған және абсцисса өсін 2 нүктеде қияды. Ал А артық 0-ден болса, дискриминант 0-ден артық болса, онда функция абсцисса өсін 2 нүктеде қиып, жоғары қараған параболыны көрсетеді. 5-ші жағдайда егер дискриминант 0-ден кіші болатын болса, біздер теңдеудің шешімі жоқ деп тастап кететін едік. Ал функцияның графигі барлық нақты сандар өсінде анықталады, X өсін қимайды,
Және А артық 0-ден, дискриминант 0-ден кіші болған кезде жоғары қараған параболы, ал А 0-ден кіші, В дискриминант 0-ден кіші болатын болса, X өсінің қимайтын төмен қараған параболы болады. Кубтық функция, Y-F-X-тан F тен болады, X-куб. Анталу болса барлық нақты сандар жені, мәндер жені барлық нақты сандар жені. Функцияның графигі OX, OY өстері координаталар бас нүктесінде қияды. Бүкіл сан жүзуінде өсетін куб параболы қисығы болады. Күрделі функцияның графиктерінің мысалдары. Бұны алдағы тақырыптарда толығырақ өтетін боламыз. Көріп отырғандарыңдай, күрделі функция болғандықтан функцияның графигінде бірнеше қосымша сызықтар қажет болады. Алгебралық, рационал, иррационал функцияларға жатпайтын қарапайым функциялар беймәлім немесе трансцендентті функциялар деп аталады екен. Трансцендентті функциялардың мысалдары көрсеткіштік, логарифмдік, тура және кері тригонометриялық функциялар бола алады. Логарифмдік функцияның графигі. Біздерге тапсырма. Функция терминінің пайда болу тарихы туралы Гольфрид, Лебнец, Бернули, Лобачевский, Дирихле туралы мәліметтер жинап көреміз. Y-тен бағады x квадрат функциясына кері функцияны формуласын табамыз. Және осы функциямен бір координаталық жазықтықта параболысымен шыққан функцияның графигін салып, қорытынды жасаймыз. Үшінші тапсырма. Берілген күрделі функциялардағы g және f функцияларын көрсету. Күрделі формулаларды анықтау. Назарларыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.